адамдар себептерге қатысты сенімдерінде үш топқа бөлінеді біріншілері ол дұрыс сенімдегі топ екінші топ бұл үлкен көп құдайшылық болып табылатын сенімдегі топ үшінші топ бұл сенімдері кіші, көп құдайшылық болып табылатын топ бірінші топ ол алла тағала себеп еткен нәрсені себеп деп санайтын және соны сенім деп алған дұрыс топ яғни аса жоғары аллах бізге себептерді екі түрлі етті біріншісі шариғи себеп мысалы ауырған адамға дем салу шариғи дем руқия оу аллах оны шариғи себеп етті аурулардың кетуіне және екінші себеп мысалы алатын болсақ дәрі дәрмек ішу Аллат алла тағала бұны да ауруға ем болудың себеп етті мысалы алатын болсақ бір бауырдың іші ауырды ол өзінің ішіне әл фатиха сүресін оқыды себеп па себеп қандай себеп шариғи себеп екінші бауырымыздың да іші ауырды ол осыған қатысты тейісті болған дәрі дәрмекті ішті себеп пе себеп қандай себеп болмыстағы табиғи физикалық себеп демек бірінші топтағы себептерге қатысты дұрыс сенімдегі адамдар олар алла тағала нені себеп еткен болса не шариғи тұрғыдан не болмыстық табиғи тұрғыдан соны себеп деп сенеді ал екінші топ алла бізді де оларды да тура жолға салсын олар мысалы үйлеріне немесе сырттағы қорғандарына немесе қақпаларына немесе автокөліктеріне немесе балаларына немесе өздеріне әлдебір нәрселерді мысалы алатын болсақ адыраспанды іліп қояды немесе тағаны іліп қояды немесе әлдебір жазуларды іліп қояды немесе тырнақ іліп қояды немесе белгілі бір өлексе хайуанның денесінен алынған тұяқ сияқты басқа нәрселерді немесе біреулер қойдың басын немесе әлдебір жіліктерді іліп қояды немесе көз моншақты іліп қояды егер сіз олардан бұны сен не үшін істедің деп сұрасаң ол айтады бұны жамандықты қайтарудың келтірмеудің себебі дейді міне бұл аллах тағала себеп етпеген нәрсені себеп ету сондықтан да бұл кіші ширк болып табылады ал егер бұл адам мысалы әлде бір сүйек немесе әлде бір қызыл шүбірек немесе әлде бір малдың басы немесе көз мұншақ өздігінше бәлені қайтарады деп сенсе онда бұл адам діннен шығаратын үлкен ширк жасаған болады уа бауырлар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінде осы аталған нәрселердің барлығы бар еді малдың басы да бар еді тұяқ та бар еді тырнақ та бар еді қызыл жіп те бар еді моншақтар да бар еді бірақ ол саллаллаху алейхи және оның сахабалары бұлардың еш қайсысын ілген жоқ не үйлеріне не басқа жерге ал ендеше біз не үшін оларды асуымыз керек не үшін оларды ілуіміз керек бізге осының бәрін сақтайтын яғни yani денсаулығымызды бізді көзден сақтайтын жамандықтан сақтайтын кім жалғыз алла сондықтан да аллаһқа ғана тәуекел ету керек аллаһтан ғана көмек сұрау керек аллах тағала шариғи себеп еткен нәрселерді және дүниелік болмыстық себеп еткен нәрселерді себеп етіп алу керек әрі аллах тағала лә яғни ешқашан өлмейтін аллаһқа тәуекел ет деді алла тағала сондай ақ яқ ризқа la сендер Аллахтан басқа құлшылық етіп жатқан нәрселерің сендерге ризық бере алмайды сендердің ризықтарыңа ие емес деді міне сондықтан да осы айтылған нәрселерді істеуге болмайды және бұл өкінішке орай біздің халқымыздың арасында көп тараған және міндетті түрде білім таратушылар білім иелері осыны білетін адамдар бұдан сақтануы керек және адамдарды бұдан сақтандыру керек Аллах бұл туралы жақсырақ біледі